Бүгінгі үкімет отырысы мерекелік көңіл күймен басталды. Премьер-министр Әлихан Смайылов ақпарат құралдарында қызмет ететін қыз-келіншектерді халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Баршаңызды өзімнің атынан және барлық үкіметтің ер-азаматтарының атынан келе жатқан халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге деген құрметіміз, ризашылығымыз шексіз. Әйел бір қолымен бесікті тербетеді, екінші қолымен әлемді тербетеді деп бекер айтпайды біздің дана халқымыз.